Аққу ұшып қаз қонып көл бетінде, сұлудың да нұр ойнар кел бетінде, тамырына қан құяр тіршіліктің көктем мәңгі жасасын жер бетінде. Міне, көгілдір көктемнің самалы ақынға жыр, аруларымызға гүл сыйлап, сезімнің сырын шертуде. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін сәрсенбі, наурыздың 12-сі. Бағдарламаның бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Дарынды бала танудың құпиясы қандай? Мұның сырымен Орынбек Жәутіков атындағы физика-математика мектебінің директоры Қайрош Бейсейітұлы бөліспек. Қазақ-Британ техникалық университеті, халықаралық IT университеті, тағы басқа университеттер барлық жеңімпаздарды өздеріне тегін грантқа шақырды. Қазақ ырым етеді, ырымы қырын кетеді деген қаншалықты рас? Адамды айналма дейді. Адам отырғанда айналып жүрме дейді. Әдебиет айдыны тағы бір ерекше туындымен толықты. Жалпы Мұқатай Жылқайдаровты бұлай қасақ тасада қалған ақын деп есептеуге болады. Сіз жайлы жұлдыз жорамал не дейді? Қайырлы таң! Қазақ халқы өзінің өмірлік тәжірибесінде әрбір күннің қырсырын бақылай жүріп, өздерінің наным сенімдерін қалыптастырған. Халық сәрсенбіде жамандықтың қақпасы жабылып, жақсылық атаулының 99 есігі ашық болады. Сәрсенбі сәтті күн, сондықтан сәрсенбіде іс бастауға, сапарға шығуға оңтайлы күн дейді. Ал енді дөңгеленген дүниенің дүбіріне құлақ түрсек. 2010 жылы 12 наурызда Алматыда Тұран этнофольклорлық ансамблінің алғашқы күй табағы музыка сүйер қауымға таныстырылса, сол жылы дәл 12 наурызда Дрезден қаласында Қазақстан Республикасының консулдығы ашылыпты. Алайда 12 наурызда өмірге келген айтулы тұлғалар да жетерлік. 1964 жылы Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамының басқарма төрағасы, экономика ғылымының докторы Өмірзақ Шүкеев дүниеге келсе, Қазақстанның халық артисі балерина Гүлжан Тұтқабаеваның да 12 наурыз туған күні. Туған күндеріңіз құтты болсын. Бүгінгі ізгі тілектер қуанышқа, мерейлі мерекеге ұлассын. Қайырлы таңның алғашқы саз сәлемін өздеріңізге арнаймыз, қымбатты туған күн иелері. Yeah.
Қайырлы таң, ән мен күй қазақтың отбасында тәрбиенің бастауы болған. Белгілі қоғам қайраткері ақын Олжас Сүлейменовтің адам тағдырын өнеге мен тәрбие шешеді деуінде терең сыр бар. Тәрбие тал бесіктен, бесік жырынан басталатын ұлттық тәрбие баланың рухын биіктетіп, ұлттық санасын қалыптастырған. Сіз бен біз қазір тәуелсіз қазақ мемлекетінің кеңістігінде өмір сүріп жатырмыз. Көп деген міндеттер шешіліп, көп деген нәрселерге қуанып жатырмыз. Бірақ жетілдіретін, дамытатын тұстарымызда баршылық. Осы ұлттық мүддеге, елдік мүддеге қатысты, тікелей қатысы бар. Соны іске асыратын арқау, оның күрмеуін шешетін арқау бұл ұлттық тәрбиеге байланысты. Халықтық педагогиканың бір қағидаты адамды айналма дейді. Сонымен бірге жылы шырай танытқанда қазақтар айналайын сөзін жиі қолданады. Бұны мамандар қалай түсіндіреді? Адамды айналма дейді. Адам отырғанда айналып жүрме дейді. Кейде балалар шауып жүрсе де, ей, айналма, отыр дейміз. Неліктен? Ал бұған енді мынадай болжам айтады ғалымдар. Бұл жаңағыдай мифтік танымға байланысты. Егер бір адам отыр, соны ал адам екінші адам айналып жүргенде, сол адам, отырған адамның бойындағы бір жаман бір ауру бола ма, басқа бір жағымсыз қасиет бола ма, соның барлығын бұл өзіне алып кету мүмкін деген сияқты бір түсінік болады. Ғалымдардың айтуынша, ежелде айналмақ деген ырым болған екен. Оны қазақ өз басын басқа біреудің жолында құрбандыққа шалатын жағдайда ең ақырғы амалы таусылған сәтте жасапты. Өмір мен өлім арасында жанталасқан жақынын құтқарып алғысы келген туысқандарының бірі немесе ата-анасы жаратқан иеге жалбарынып ауруды 3 рет айналған. Ғалымдардың айтуынша, қапалы адамның жасайтын жөн жоралғысы қазіргі кезде сақталмағанмен, оның сарқыншағы ретінде адамды айналма деген тыйым сөз қолданылады. Айналайын сөзінің төркіні де осы салтта жатыр, дейді тілші мамандар. Еліміздің болашағы өнерлі, білімді, дарынды ұрпақтың қолында. Соңғы 2 жылда жас ғалым Айгүл Демеова қарғырлықтың бар елін аралап шыққан. Ғалым үшін Сорбона мен Кембридж есіктері айқара ашылды. Ал Ұлыбритания астанасы Лондондағы игерген білімі мен жинақтаған тәжірибесі оның өмірін түбегейлі өзгертті. Мол ізденіс пен қажырлы еңбектің арқасында ғалым аз уақыттың ішінде философия ғылымдарының докторы атанды. Оның мұндай дәрежеге жетуіне болашақ бағдарламасы мүмкіндік берген. Бүгінде елімізде ғылымға деген бетбұрыс едәуір артты. Ғалымдарды қолдап, ғылыми жобаларды қаржыландырудың өсуі ғылымның өркендеуіне жол ашады, дейді Айгүл. Біздің мақсатымыз енді осы бөлінген қаражаттарды дұрыс пайдалана біліп, өзіміздің ғылыми жаңалықтарымызды елге жеткізіп, және оны өмірге ендіру. Және сол жаңалықтар арқылы осы біздің еліміздің дамуына деген үлкен үлесін қосу. Айгүл Демеова бүгінде Каспий мемлекеттік университетіндегі Қазақстан тарихы және әлеуметтік гуманитарлық ғалымдар кафедрасының белді қызметкері. Профессордың әрбір лекциясын студент жастар асыға күтеді. Айгүл Амангелдіқызы ойлы оқытушы ғана емес, дұрыс жолды бағыттайтын ақылшымыз әрі досымыз, дейді студенттері. Ғалым шәкірт тәрбиелеумен қатар өңірдегі діни ахуалдың тұрақтануына да зор үлесін қосып келеді. Менің өте жақсы көретін пәнім ол дінтану. Дінтануда бізде Айгүл Мангелдіқызы береді. Ол әртүрлі діни ағымдарды ақ пен қараны айырып, бізді ақ жолға салып отырады. Алыс жақын шетелдер мен еліміздегі ғылыми журналдарда Айгүлдің 100-ден астам ғылыми еңбегі жарық көрді. Ғылымдағы жеткен жетістігі мен аймақтың дамуына қосқан үлесі үшін ғалым былтыр жыл адам атанған болатын. Ал жуырда өткен республикалық жоғары оқу орындары оқытушыларының байқауында Айгүл Демеова топ жарды. Жас ғалымның алар асулары әлі алда. Ол туған жер Ақтауда жас ғалымдар мектебін ашуды жоспарлап отыр. Бүгін Орынбек Жәутіков атындағы республикалық арнайы физика-математика мектебінің директоры Мақышев Қайрош Бексейітұлы біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Енді сіздердің мектепте оқығысы келетін, оны армандамайтын бала жоқ шығар. Әсіресе математиканы жақсы көретін. Түсу талаптары қандай? Сол туралы аз кем айтып өтсеңіз. Біріншіден біздің мектебіміз
1972 жылы құрылған. Біз мектепке Қазақстан барлық түкпір-түкпірінен оқушылар келіп, дарынды балалар математика, физика пәндерінен сынақтан өтіп, қабылдан алады. Әрине, біздің мектебіміз мемлекеттік мекеме, яғни барлығы тегін, оқу тегін, жатақханада тегін, тамақтарда тегін. Әрине, біздің мектебіміз бүгінгі таңда Назарбаев университетінің, Қазақ-Британ техникалық университетінің рейтингтері бойынша бірінші орында. Қай сыныптан бастап қабылдайсыздар? Біздің мектепте оқу мерзімі негізінен 3 жыл және 2 жыл. Яғни 8 сынып аяқтаған соң, 9 сынып аяқтаған соң оқушылар келіп емтиханға қатыса алады. Бізде әрине оқу орыс және қазақ тілдерін жүргізеді. Соңғы кезде байқаймыз, қазақ сыныптарының саны көбейіп бара жатыр. Емтиханға түсу үшін 21-26 маусым аралығында Алматыға келіп, біз мектепке белгілі бір үлгілі негізінде арыз жазу керек ата-аналары. Ал емтихандар әрине тек қана математика, физика пәндерінің сұрақтарынан, есептерінен тұрады. 40 жылдан астам, 42 жыл болады биыл мектептеріңіздің ашылғанына. Қаншама шәкірт тәрбиеледіңіздер, қанша ғылым докторлар шыққан шығар. Барлығы да әрине сол математика, физика ғылымынан алыстап кетпеген шығар. Білетін шығар, сіз қандай салада жұмыс істейтін? Әрине. Әр мектептің деңгейі, рейтингісі дейміз, түлектерінің жетістіктерімен бағаланады ең алдымен. Бұл жерде бірінші жоғарғы буын түлектеріміз айтсақ, ол бәрімізге белгілі министрлер, үлкен басшылар, ол Кәрім Мәсімов, Темір Құлыбаев, Нұрлан Қапаров, Ерболат Досаев, Бақыт Сұлтанов, Қайрат Қожамжаров, Әнуар Жұмәділдаев деген сияқты көп азаматтар мінекей мемлекеттік басқару органдарында жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар атақты ғалымдарымыз, лауреат мемлекеттік сыйлықтың лауреаттары Асқар Жұмәділдаев, Өмірбай Уәлібаев деген сияқты, Өмірбаев деген сияқтылар бәрі біз мектептің түлектері. Сонымен қатар көптеген үлкен жаңа бизнесмендер, сонымен қатар Ресейдегі Яндекс жаңа үлкен IT фирмасының негізін қалаушылар Волыш бен Сиколович екеуі де бір партада ұрф машина 81 жылы бітірген. Сіздің мектепті? Екеуі бітірген. Ал енді жас буынға келсек, олардың да жетістіктері ауыз толтырып айталықтай. Мысалы, дүние жүзіндегі қазір нөмір бірінші университет ол Массачусетс технология институты дейді. Оған түсу өте қиын. Жылына 100 шақты шетелдің ең дарын деген балаларын таңдап болады. Сол университетке соңғы 9 жылда 3 қазақстандық түссе, үшеуі де біздің физика-математика мектебінің түлектері. Керемет. Жыл сайын, мысалы, жыл сайын өздеріңіз білесіздер, Назарбаев университетіне 500 грант бөлінеді. 12-ші жылы 53 бала түссе, былтыр 54 бала түсті. Оның жартысы 54 баланың 27-сі интернаттың балалары, өңірден келген балалар. Сонда 3 жылдың үстінде оларға терең ағылшын тілін математика, физика пәндерімен қоса терең береміз. Сөйтіп олар мінекей Назарбаев университетінің студенттері атанды. Сіздерде жыл сайын енді Жәутіков атындағы олимпиада дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Негізі сол олимпиададан жеңімпаз атанғандар басқа балаларға қарағанда үлкен нәтижеге де және қолдарына бір болашаққа жолдама дей ма, сондай беріле ма, қандай айырмашылығы бар? Бұл олимпиаданың ерекшелігі біріншіден 3 пәннен өтеді: математика, физика, информатика. Екінші ерекшелігі, біз дүние жүзіндегі ең мықты мамандандырған осындай мектептерді шақырамыз. Биыл 59 команда қатысты 17 елден, 390 оқушы қатысты. Бұл үлкен рекорд. Бұндай бір жерде өтетін дүние жүзінде әрине сонымен қатар мектептің халықаралық жобасы болатын олимпиада дүние жүзінде жоқ. Енді әрине біз олимпиада өткізді деп мақтана береміз, бірақ бұның ең негізгі мойындауы, биыл 51 қазақстандық Жәутіков олимпиадасының қорытындысы бойынша қола, күміс, алтын медальдарға ие болды биыл. Сол 51 оқушыны да Назарбаев университеті бірден бірінші курсқа қабылдады. Емтихансыз. Мінекей ол. Әрине сонымен қатар Қазақ-Британ техникалық университеті, Халықаралық IT университеті, тағы басқа университеттер
барлық жеңімпаздарды өздеріне тегін грантқа шақырды. Дарынды балаға жақсы орта керек. Бізде әрбір сыныпта 250-300 бала бар. Бәрі мықты, бәрі конкурстан өткен, кіл мықты мемлекеттен балар. Солардың арасында оқу бір үлкен әсер қалдырады, өткені конкуренция жоғары. Әрине. Сол бізде әрбір баланың әр 90 сайын рейтингісін іліп қоямыз. Мен бүгін 51-мін, бүгін 122-мін деп соны прям балға дейін қарап, соны ынталанады. Әрбір сыныптың, әрбір кластың жаңағы рейтинг жасап қоямыз. Сондықтан үлкен жерде конкуренция. Екінші айтатын бұл физмат мектебінің дәстүрі, бұл үлкен корпоративтік жаңағы культура дейміз. То есть бір-бірін өте қатты сыйлайды, мектепті сыйлайды, гимн бар, үлкен шаралар. Сосын мектепке деген олардың қарым-қатынасы мәңгі бақи, осы ұмытылмайды. Бір-біріне деген жаңағы жолдастарына деген қарым-қатынастары мәңгі бақи сақталады. Ол әрқашанда кейін университетте оқыса да бір-біріне көмек жасайды үлкен өмірде де. Сонымен тағы айтайын, біз мектепте ең Қазақстандағы мықты математиктер және ең мықты физик мұғалімдері жұмыс істеп жатыр деп сеніммен айта аламын. Ал біз қазір құрылып жатқан Қазақстанда 20 Назарбаев зияткерлік мектептеріне бүгінгі таңда тікелей конкурент емеспіз. Себебі олар 6 сыныптан кейін қабылдайды, а біз 8 сыныптан қабылдаймыз. Осының өзі уже біз оларға тікелей конкурент екеміз көрсетпейді. Бірақ біздің мектептің 41 жылғы тарихы бар. Өзінің дәстүрі бар. Керемет, меніңше таңғы көрерменімізде шай іше отырып, сізден мектебіңіз жайлы біраз мағлұмат алды. Әр көрерменнің көңіліне бір кішкене ой салсақ, ол біздің еңбегіміздің жанғаны, ұстаздар сіздердің еңбектеріңіздің жанғаны. Рахмет сізге, Қайрушбек Сейітұлы. Келіп тұрыңыз, арғашында есігіміз ашық. Жақсы. Ал біз хабарымызды ары қарай әдемі әнмен жалғастырамыз. Жел бөріп, қара көзің бөлдіре бай.
Қаратай жанарына. Ақ бұлақтан су алған, ақ шуаққа қуанған. Қашық қылған қара өзенде сен әдебиет өмірдің айнасы десек, онда сөзсіз өмірдің шындығы суреттеледі. Соған қарамастан қаламгер өмір шындығынан өзге шығарманың оқиға желісі арқылы оқырманын ойландырып, өмірдің мәні жайлы ойлармен алдыға жетелеп отырады. Көркем әдебиеттің ғибраты осында десек қателеспеспіз. Мына созылып жатқан асқартаудың әр сілемінде мың құпия, миллион сыр және бір-бір ақын жатса таң қалмаймын. Тянь-Шань тауының бір биігі бұрын көзден тасада болып келіпті. Ол биіктің аты Мұқатай. Мұқатай Жылқайдаровты мен именбей нағыз ақын деп айта аламын. Өзге түгіл өзім үшін де жаңашылған аралдай. Оның жұмақ өлеңінің ғажап өлкесін аралағалы бір-ақ апта болды. Жалпы Мұқатай Жылқайдаровты Бұлай қасақ тасада қалған ақын деп есептеуге болады. Бұл кегенде сен қалмайсың, мен қалам, болашаққа сен бармайсың, мен барам. Ақын ұлын түбінде бір жоқтайды, аман болса асқартауым кең далам. Дегенде бірде бір сөзін ауыстырамайсыз. 7 жасынан бастап жетімдік көрген, соғыс зардабын шеккен ақынды мың шіркін етегінен басып жібермегендей. Бір қойшының көмекшісі болып жүреді. Зоотехник келеді. Қойшы екеуі тойлайды. Екеуі бір-бір мақтап отырғандар соңынан ұрсып қалады. Соның күнде ажыратып демді ойлайды. Бірақ оны анау дәу итеріп жүреді. Екі алып барып жүрген зоотехник қазанға түсіп кетеді қайнаған суға. Сөйтіп ол ауруханаға түсіп қалады. Коммунистік партия ондайды кешірмейді. Тек серігі келгенде ол жұмыстан кету керек, сотталу керек деген секілді бір-бірі. Ал бірақ итеріп жүрген Мұқатай болып шығады ғой. Содан оны ақырын советтік милиция апарып бір жылға қамап қояды. Тағы бірде біреулер ұрып кеткен. Байынсадан киімі жоқ, өзі жетім ғой, 7 жасында жетім болған. Киімі жоқ. Аурухананың киімімен үйіне барса артына милиция кеп, мемлекеттің мүлкін ұрлап кетті деген атпен тағы да. Демек артында жетімнің соңында сұраушысы, қолдаушысы болмағаннан кейін, ылғида тағдыр да, өмір де, адамдар да оның ойнай берген болу керек. Расында да адам да, тағдыр да оның тағдырымен топшы ойнаған. Апырай, мына қыздың сұлуынай, жүректің аш қасқырдай ұлуынай, сұлуға дәл осындай қолым жетпей, тағдырдың мені сорлы қылуынай. Оның тағдырына жазылған жіп қысқадан да қысқа болды. Бір қызға қосылуды арман қылып, өз ошағының отын маздата алмай өмірден өтті. Ол кісі 1990 жылы жол апатынан қаза болды. Бір қызығы, ол кісінің қолында сол сәтте 3 тал гүл болыпты. Кім білсін, ол да бір сұлуға алып бара жатқан сыйы, алып ұшқан көңілінің белгісі болар. Өзі сондай әлгі қалжың бас, ақын болғаннан кейін суырып салмалылығы бар, отырған жолдастарының арасында сондай жерлерде бір күлкілі әңгімелерді сөйтіп айтатын, бәрі айтып еске алып отыр. Тірі кезінде сонша аңқылдақ ақ көңіл болғанымен жұрттың назарына, ықыласына ол кісінің кенезесі кеуіп өтті. Өмірден өткен соң ғана тұңғыш кітабы жарық көрді. Мына кітабын шығаруыма себеп болған мына Сағатбек Медеубекұлы. Осында кітаптарды ақыр шығарса, ой, ол кісіні мен білем, шығарайық. Бірақ кім жинақтап береді өлеңін? Мен жинақтап берейін. Жинақтап берді, шығардым. Ал енді өлеңдерінің былайша айтқанда не дейді ол? Біз жаңағы техникасы дейміз, өлеңнің жазылуы, оның бәрінде мен жоқ. Және Қарқара жәрмеңкесінің үлкен дастаны бар. Менің көңілімді ерекше аударғаны осы Қарқараға арналған дастан, Қарқара жәрмеңкесінде. Бұл тарих. Елдің тарихына көңіл бөлу, өзінің туып өскен жерінің тарихына, жерінің атына, ондағы болған оқиғаға соған бәрі көңіл бөлу деген сөз азаматтықты білдіреді. Қарқара поэмасын жазғанында сол өлеңін жазғаны тура көз алдымда. Жозуда отырып үстінде ақ майка сол өлеңін жазып, сонда жаңағы өлеңін ұрлап оқып мен Қарқара поэмасын қызығатынмын. 53 жыл ғұмыр кешті ақын. Бүгінде Алматы облысы Райымбек ауданы ақынын іздеп маржан жырларына зер салып, үлкен жиын өткізді. Баласын әлделеп қарт та, бұрымы желкілдеп жас та келіпті.
бүгінгі мереке жиын жазып атқан мына бұл да бір халықтың тарихына бүгісінің үлес қосқандығын білдіреді. Қадір қасиетінің бар екенін көрсетеді. Ел қадірлемесе, жұрты қадірлемесе, оқымаса, ол ақында, жазушыда не қадір қасиет болады? А, мұқаңды мына жырлап ату, мерекелеп ату, еске алу. Демек, халыққа сіңірген еңбегі бар, халқы соны бағалап отыр деген сөз. Көз көргендер, аман бол көз көргендер. Көз көргендер мен үшін өзгермеңдер. Мұқатай өлді деген сөзгермеңдер. Қайырлы таң, құрметті көрермен, көктемде еңбек майданы қыза түседі. Әсіресе малшы мен диқан табиғаттың мінезін бағып, ауа райының өзгерісін қалт жібермеуге тырысады. Дәл бүгін жұлдызым оңымнан туса деп тілейтіндер де жоқ емес. Сонымен сәттілікті серік еткісі келгендерге жұлдыздардың жорамалын ұсынамыз. Тоқта, өз кәсібіңізді ашудан қорықпаңыз. Екіншіден, ұжымдағылар сізді үнемі қолдап, құлшынысыңызды арттырып отырады. Бүгін өзіңізге деген сенімділік пен белсенділігіңіздің арқасында мансабыңызды өсіре аласыз. Торпақ, сіз осы уақытқа дейін ескіше көзқарасты ұстанып келдіңіз. Дегенмен ойыңызды өзгертетін кез келген секілді. Өйткені қалай дегенмен де сіз өнер адам емессіз бе? Егіздер, сәрсенбі сізге сәтті болмақ. Шытырман оқиғалар көп болғанымен, бұл театрда жұмыс істейтін сіздер үшін қауіпті құбылыс деп саналады. Шын мәнінде бойыңыздағы талантты шынайы шығара білсеңіз, сізден асқан әртіс болмайды. Осыған сеніңіз. Шаян, оптимизмнен қашпай тек позитивті күн кешуге тырысыңыз. Жаныңыздағыларды таңдандырып, тек күліп жүріңіз. Нағыз шешуші кезеңге жетіп қалғаныңыз есіңізден шықпасын. Арыстан, жан дүниеңізде аздаған өзгерістер болуы мүмкін. Бірден жоғарыға ұмтылудың қажеті жоқ. Алдымен өзіңізге жүктелген жобаны аяқтауға жет. Соған қарамастан, алдағы бақыт байқалатын болады. Ал бұқаралық ақпарат құралдарында жұмыс істейтін арыстандар үшін бүгін қолайлы күн болмақ. Дизайнерлер мен шығармашыл адамдарды да сәттілік күтіп тұр. Бикеш, шығармашылық жолдағы бикештер жаңа таныстықтар орнатып, өзіне жоғарылауға жол ашады. Көптен күткен армандарыңыз осының нәтижесінде орындалмақшы. Ендеше уақыт оздырмай, тек алға ұмтылыңыз. Таразы, картина жазып жүрген таразылар үшін бүгін шығармашылыққа жетелейтін күн. Қанық бояуларды қолдана отырып, көктемгі көңіл-күйді шығармаңызда көрсете аласыз. Бұл жұмыс көпшіліктің көңілінен шығып, жоғары бағаланады. Саршаян, сәрсенбі саршаяндарға сәттілік сыйлайды. Бүгін көптеген мәселенің түйінін оңтайлы шешесіз. Әсіресе көптен күткен сценарий сіздің қолыңызға тиіп, шығармашылық жұмыстарыңызды жоспарлауға кірісіп кетесіз. Мерген, сізге өткен өміріңізге есеп беріп, болашаққа жаңа жоспар құратын уақыт жетті. Мазасыз тіршіліктен бас тартыңыз, өзіңізге көңіл бөліңіз. Қоғамдық өмірде белсенді жүретін мергендер біраз тынығып, күш жинаған абзал. Тауешкі, сіз өте қайсар жансыз және кез келген маңызды және қиын жұмысты еш қорықпастан бастап кете аласыз. Сондықтан да сізге үнемі төрден орын табылады. Шығармашылықта тек сәттіліктер мен жемісті еңбек күтіп тұр. Суғойғыш, бойыңызда бұрын-соңды болмаған күш пайда болып, белсенділігіңіз артады. Осының арқасында актерлік шеберлігіңіз шыңдалып, режиссеріңізді ерекше таңғалдыруыңыз мүмкін. Бұл тек бастама ғана, соны ұмытпаңыз. Балықтар, дизайнерлікпен айналысатын балықтар қосымша жобаларға тапсырыс алып, оларды да тиісті деңгейде орындап шығады. Жұмыс көп әрине, дегенмен оның қаламақысы да сіздің көңіліңізге көлеңке түсірмесі анық. Сәттілік сенімнен бастау алады. Армандарымыз асқақ, мақсаттарымыз айқын болса, ұмтылыстарымыздың нәтижелі болары сөзсіз. Бәріңізге сәттілік тілейміз. Бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық ағайын.